менің балалық шағым өте бақытты болды ә, мен сегіз ағайынды болдым ә, мен единственный жаңағы жалғыз қыз болып өстім ә, өте жаңда, бізде қазақта айтады еркек шора деп сол еркек шора ә, атқа мінетін мылтық ататын ә, сондай қыз болдым 15 жасқа келгенде әкем маған үлкен той жасап ә, содан маған жаңа көйлек кигізді ең бірінші сол көйлекпен жүре алмай жыртып жылап сөйткен күндерім болды ә, енді мен өзім сол еркешола құсап өстім біздің ә, қазақтың ұлттық ойыны бар қыз қуу деген ол қыз қуу кезінде жаңағы қыз қызды ең бірінші жігіт қуады қуған кезде атпенен егер жігіт жетсе қызға мәреге жетпей онда жігіт қыздың бетінен сүйеді а ә, егер жете алмаса мәреге жеткен қайтарда келесі мәреге қайтадан қайтқанда қыз жігітті барынша қалай сабаса да рұқсат берілген сондай бір жағдай менің осы алтыншы классымда жаңағы слетқа барған кезде болды бірақ ол кезде жаңағы қыз қууға деп тұрып уже ы ә, жаңағы свисток ә, берілді кеттік қарасам уже жаңағы ә, аттың ә, ер ертоқымын ұстап тұратын Ә, тартпа деген зат болады сол тартпа салынбаған екен менде ә, менен уже біліп қалдым бірақ мен қорықтым и намыстандым бір жағы Сонымен жаңағы аттың жалынан жақсылап тұрып ұстап мәреге дейін құламай жеттім мәреге жеткеннен кейін іі ә, жаңағы менің мына ә, тартпам салынбапты деп айтып едім барлығы шошып кетті башы, таң қалды. содан тартпаны қайтадан тартып қайтадан қайтар жолда ол жігіттің өзінің сыбағасын жақсылап тұрып ұмытпайтындай қылып беріп келдім сол өмір есімде жақсы қалды менің менің сол ә, жаңағы ә, ер адам сияқты өскенім ыы ә, енді бір 15-16 жасқа дейін солай өсіп онан кейін жаңағы көйлек киіп уже мен енді әйел заты болған кейін сол әйел затың затына анама көмектесуге тырысып ы ә, жаңағы бүкіл тамақ істеп соның бәріне мен істедім бірақ мен оның бәрін жақсы игердім жақсы игердім ә, енді қазір ойлаймын сол еркек бала болып өскенім жаңағы суға қатты жүзетінім ыыы ә, мылтық ататыным ә, атқа жақсы отыратынымның ешқандай маған ә, жаңағы ә, зияны тиген жоқ өмірде де кей кездерде оның маған өте пайдасы күні бүгінге дейін тиіп жүр ал мен күйеуге шыққаннан кейін ә, күйеуім ә, кішкене ақсаусақтау ыыы ә, жігіт болды сол кезде мен мысалы үй шаруашылығында мысалы үй салдық стройка жағы болсын ы ә, даже жаңағы ә, айтатын болсам мысалы мал сою кезінде ең бірінші мен күйеуіме шыққаннан кейін бір екі айдан кейін жаңа біз бөлек шықтық сол кезде жаңа мал соямыз деген кезде і ә, күйеуім қойды бауыздаудан қорқып кетті ой деп соны мен қолының сыртынан ұстап тұрып жаңағы қойды бауыздап арзағын жағын әйтеуір қанын шығарып берді бізде мұсылмандарда ы ә, жаңағы ер адам бауыздау керек әйел адамға болмайды сол қанын шығарып бауыздатып арт жағындағы бүкіл терісін сыпырып өмір бақи менің мойнымдағы зат болды мысалы ә, маған ешқандай оның зияны тиген жоқ көмегі тиген болмаса ол ер адамның қолындағысын әйел адам өте қайта шеберлікпен істейді деп мен ойлаймын өзімнің мына елу жасымда